Ассалаумағалейкум достар, сіздермен бірге Раки KZ. Бүгін біз Майнкрафттан 1.3.1.3 бетаны көрсететін боламыз. Ал біз кеттік. Ал мінекей достар, міне 1.3 Майнкрафт, міне мынау неміз. Бұл обзор. Көрдіңіздер ме? Алысқа ұшады. Мысалы бүйтіп барамыз қазір. Міне, о, шошқа тауып алдық. Достар, лайк басамыз. О, күшті мод. А, мод деппін ғой, модсыз бұл, достар. Ол мод деп ойламаңыздар. Ол модсыз айтып тұрмын мен, модсыз. Шын айтамын, достар. Міне, андайлары бар. Мынаны былай алып тастайық. Мен сіздерге күшті бір нәрсе көрсетемін. Егер мынаны бүйтіп қоятын болсақ, бұл қазір еріп кетеді, қараңыздар. Қалай кетеді, көрдіңіздер ме? Міне. Бүйтіп. Бұл тек судың астында тұрады. Міне. Қазір біз мысалы мынаны ішеміз. Вау демей алдыңыздар ғой. Міне достар. Міне, міне, міне. Жерде баруы мүмкін. Балықтар жүзіп жүр, достар, көрдіңіздер ме? Ол өте шыққан дәл 28 наурызда қазақтарға арнап деп қойды. Достар, таппай жатырық. Негізі осындайлар бар тұғын. Қайда? Міне мынау. Кішкене жарыс кетіп қалып жатыр. Ал достар, күтіңіздерші, мен сіздерге бір күшті нәрсе көрсетейін. Ал достар, жалғастырамыз. Мынаны қараңыздар, ең күштісі. Мынаны екі рет бассақ, былайынан жүзеді. Міне, көрдіңіздер ме? Вау, маған қатты ұнағаны осы, достар. Көрдіңіздер ме? Міне. Шын өмірде жүрген сияқтысың кәдімгідей. Бүйтіп рахаттанып жүрген. Осы Майнкрафтқа қосып алып, достарыңызбен шын өмірдегідей қылып ойнауларыңызға болады. Мен бүгін ғана қосып алдым. Сразу айтып қояйын, бүгін ғана қосып қойдым. Қосып алдым мен. Накодан көрдім, бірақ достар айтайын. Бұл мен ешкімге көрмеген, анау мынау деп ойламаңыздар. Ол өтірік дегендері бар. Егер өтірік деп жатқандары, мен бұл Майнкрафттың фотосын астына қалдырып кетемін. Көресіздер, таң қаласыздар. Дейсіздер, вау, не деген мына лайк қоямын, подписаться, қоңырауша басып қоямын дейсіздер. Достар, енді мен енді бәрі осы Майнкрафтпен түсіретін боламын. Қоштасамын, сәт келді. Ал достар, сіздермен бірге болған Раки KZ. Егер осы Майнкрафт ұнап жатса, астында ссылкасы бар. Лайк басып, мені қолдап кетейік. Ал қош, сау болыңыздар.